Ерке апай, қалайсыз? Сәлеметсіз бе? Жақсы, өздерің қалайсыңдар? Жақсы. Не істеп жүрсіңдер? Ештеңе. Күлмесеңші. Сіздің балаңыз бар ғой, иә? Иә, бар. Есімі Мүслім. 4 жасы қаншада? Мен өзі айтып қойған. Ерке апай, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Қалайсыңдар? Жақсы. Не қылып жүрсіңдер? Бұл кім? Мән бермедім. Жарайды. Біз жай ғана төреші күтіп тұрғанбыз. А, енді келеді ма? Иә. Сіздің балаңыз бар ғой, иә? Иә, бар. Оның аты кім? Мүслім. Ал жасы қаншада? Ол нені көргенді ұнатады? Ол мультик көргенді ұнатады және де Жаныс. Ол және ойыншықты ұнатады. Иә, және ойыншықты ұнатады. Ендеше ол мынау екі балаға жазылсын деп айтшы, көрсін деп. Қандай балалар? Аттары Сағадат пен Нұр. Сағадат пен Нұра. Бұл сіздер ғой, иә? Иә, ол біз. Қандай керемет. Жарайды, мен сіздерге уәде беремін, Мүслімге айтамын осы каналға жазылсын деп және де осыны қарасын деп, иә? Иә. Иә.